Өткен ғасырдың 20-50 жылдары аралығында кеңес үкіметі контрреволюциялық немесе антисоветтік деген жалған айып тағып миллиондаған азаматты жер аудартып бірнеше мыңын ату жазасына кескен еді. Сол саяси қуғын сүргіннен қатты зардап шеккен халықтың бірі қазақ халқы болатын. 1925 жылы қазақ жерін басқаруға келген Голощекин өңірдегі жағдайды сараптай отырып екінші қазан төңкерісін ұйымдастыруды қолға алады. Қолдан жасалған аштық кейін қазақ халқының интеллигенциясын жаппай құрту осы саясаттың жемісі болды. Ахмет Байтұрсынов өткен ғасырдың 20-шы жылдары қазақ халқының саны 6 миллионға жеткен жеткізген еді. Алайда солақай саясаттың салдарынан қазақ халқының саны аштық пен репрессия кезінде 2 миллион болып қалғанын тарихи кітаптардан белгілі болды. Қазақ халқының сауатын ашып, оны емдеумен айналысқан жандардың баршасы репрессия құрбаны болып ату жазасына кесілді. Тарихшылар айтады, осы өткен 20-шы ғасырда әлемде геноцид, біреуі мынау Камбоджадағы Пол Поттың геноциді, екіншісі Қазақстандағы Голощекиннің геноциді дейді. 1931-33 жылдары академик Манаш Қозыбаевтың дерегі бойынша 2 миллион 200 мыңдай қазақ қырылса, профессор Талас Омарбеков ағамыз 3 миллиондай қазақ дүниеден өткендігін, қасақана құрбандықтың құрбаны болғандығын айтып жүр. Міне біз бұл бір, біздің екінші аштық, екінші бұл енді 37-ші 38-ші жылғы репрессия. Енді бәріміз жақсы білеміз. 20-шы ғасырдың басында қазақ интеллигенциясы бұл түркі тілдес халықтардың ішіндегі ең мықты интеллигенция болды. Қазақ халқы үшін аянбай еңбек етіп, сол кезде саясаттың құрбаны болған боздақтар тәуелсіздік алған тұста ақталып шықты. Елбасының 2007 жылғы 5 сәуіріндегі бұйрығына сәйкес 31 мамыр саяси қуғын сүргінге ұшыраған жандарды еске алу күні болып табылады. Аталмыш дата биылғы жылы 21 рет аталып өтті. Облыстың зиялы қауымы бүгін саяси қуғын сүргінге ұшыраған жандарға арнап бой көтерген ескерткішке барып, бақилық болған жандардың рухына құран бағыштап, гүл шоқтарын қойып тағзым етті. Бұлар кімдер? Бұлар кешегі бостандық үшін, тәуелсіздік үшін, қазақ халқының өмірін жалғастыру үшін еңбегін, өзінің өмірін аямай жаңағы қарсы күрес жасап, сол күрестің нәтижесінде бізге мінекей осындай жарық дала, жарық тоғай айнала бірін-бірі көріп қуанып жүрген қазақ. Оның көзі жарқырап, тағы да қуанышты толтырып жатқан кезең. Өткен ғасырдың 20-50 жылдарында антисоветтік деп айыпталған, репрессияға ұшыраған жандардың саны 3 миллионнан асып жығылады. Олардың 699 мыңы ату жазасына кесілді. Жалған айыппен айыпталған боздақтардың ерлігі бүгінгі ұрпақтың есінде мәңгі қалмақ. Ажар Хамитова, Ербол Аманжин, Асылбек Абикенов, ТДК «Рек» телеарнасы.